Сәлеметсіздер ма, қобыз үйренуші, қобыз сүйуші, өнер сүйуші көрермен. Бүгін біз Қорқыттың сарын деген күйін талдап, үйреніп, ойнап көрейік. Бұл күй енді жаңадан қобыз үйренушілерге өте қолайлы, сондықтан осы күйді мен таңдап отырмын. Кез келген аспапта, ойнардың алдында, бірінші отырысын, дұрыс отыру керек, оң қолды қоямыз, және сол қолды қоямыз. Соған мен кішкене тоқтала кетейін. Өйткені араларыңызда мүлдем бұрында музыкаға қатыспаған, аспап ойнай алмайтын, нота танымайтын кісілер болып жатса, сол кісілерде қызығушылық танытса, сол сіздерге арнап, осылай қарапайым, үйретейін деп отырмын. Ең бірінші, мына отырғышқа дұрыстап отырамыз. Мен қазір қалай отырмын.
отырғышқа, отырғыштың шетіне қарай отырасыздар. Сол аяқтарыңызды кішкене алға жылжытып, оң аяқтарыңызды денеңіздің деңгейінде ұстауыңызға болады. Қобызды екі тізенің арасына қатты қыспаймыз, бірақ түсіп кетпейтіндей етіп ұстаймыз. Қысып ұстаймыз екі тізенің арасына. Қобыз былай дәл тамақтасында тіке тұрмау керек. Оны кішкене мына сол жақ иыққа қарай жатқызасыздар. Бұрын қобызды осылай ұстап ойнаған, жерде тартып, жерде отырып, молдасы құрып отырып тартқан көбіне. Сондықтан осылай ыңғайлы. Мына құлағын құлақ шекеге жапсырып, қазір де солай тартатындар бар. Бірақ ыңғайлы болу үшін мына сол жақ иыққа қойып, сол әдіспен үйретемін. Қобыз тарту үшін, қобызда дыбыс шығару үшін міне ысқыш керек. Ысқыш ағаш пен жылқының аттың қылынан құралады. Бұл ысқыштың бас бөлігі, ұстайтын жері. Қолымызды, міне, алақанымызды жоғары қаратып, алақанды жоғары қаратып, бас бармақпен саусақтың арасына ысқыштың бас жағын қойып, қалған үш саусақты ысқыштың ағашы мен қылының арасына кіргізіп ұстаймыз. Міне, тағы көрсетейін. Міне алақанымыз, бас бармақ, сұқ саусақ ортасында ысқыштың басы тұр. Үш саусағымызды ағашы мен таяғы мен ысқыштың қылдың арасына ұстаймыз. Ысқышты шектің бойына қоямыз. Мына тиекке қатты жақындамау керек, өйткені сықыратын дыбыс шығып кетеді. Және де мына жоғары жақта ойнамаймыз. Міне, терінің қайырылатын жерімен тиектің дәл екі ортасында ойнауға тырысамыз. Қол емін-еркін жүру керек. Мына шынтақты денеге жапсырмаймыз. 40-45 градустай осындай деңгейде ұстаймыз. Міне, ысқышты шектің үстіне қойдық. Енді жүргізе бастаймыз. Бір шектен жүргізіп көрсетем. Шынтақты қатты артқа жібермейміз. Шынтақ жеткен жеріне жетіп, ары қарай буын жұмыс істейді. Кері қайтқанда дәл сол барған жолмен қайтамыз. Ысқышымыз төмен кетпеу керек. Жоғары кетпеу керек. Алға тартпаймыз, және артқа тартпаймыз. Тек қана былай оң жаққа тіке сол жолмен қайтып келеміз. Сонда ысқыштарыңыз әдемі түзу жүріп отырады. Ол ысқышты дұрыс жүргізу дыбыстың сапасының жақсы болуына үлкен көмек береді. Міне, тағы көрсетеміз. Ысқышты қойдық шектің үстіне. Кері қайтқанда дыбысты үзбей жалғастырып кетеміз. Соль шегінде дәл солай. Үйде осылай жаттығуға болады. Енді нота танымайтын кісілерге айта кетейін дегенім. Үйлеріңізде, мысалы, фортепиано болса, немесе интернеттен қазір тауып алуға болады. Ре мен соль нотасына келтіреміз құлақ күйімізді. Бұл Қорқыттың күйін тартқанда бізге оң бұрау керек. Оң бұрау деген кварта. Енді мүмкін кварта деген білетін араларыңызда кісілер бар шығар. Кварта деген төрт нотадан тұрады. Мысалға, фортепианодан, немесе интернеттегі фортепианодан клавишін табасты, ре нотасын басасыз. Міне. Ре. Ол мына оң жақ қолдағы шек. Мына екінші шегіміз ол соль. Яғни екеуінің арасында төрт нота бар. Екі нота бар, бәрін бірге санағанда төрт нота. Мынау соль нотасы. Ре-ні басасыз.
мына шекті келтіресіз, оң жақ шекті. Сольді басасыз да, мына шекті. Сол келтірген кезде кварта деген интервал. Бұл оң бұраудағы тартылатын күйлерді, жалпы мәлімет үшін қоңыр күйлер деп атайды. Енді оң қолды қойдық, сол қолды қоюымыз керек. Сол қол дәл жаңа оң қол сияқты, шынтақпен денені қыспаймыз, денеге жақындатпаймыз, қолымыз шынтамыз. Дәл осы 40-45 градус арақашықтықта тұрады. Қол, міне қолымыз осылай тіке тұру керек. Шынтақты түсірмейміз, қатты көтермейміз. Осыны есте сақтау маңызды. Қатты түсірмейміз, қатты көтермейміз. Міне, дәл осында деңгейде ұстаймыз. Мына буынды дәл солай қатты көтермейміз. Ол ойнауға кедергі жасайды. Және қатты түсірмейміз. Ол да жаңа саусақтардың дұрыс жүруіне кедергі жасайды. Бас бармақ қобыз тартқан кезде саналмайды. Ол жай көмекші ретінде мына қобыздың мойнында емін-еркін жүреді. Бірінші саусақ болып қолдағы, екінші саусағымыз саналады. Яғни ойнаған кезде міне алма ұстап отырған сияқтымыз. Шектің үстінде мына тырнақпен шекті басып ойнаймыз. Мына бірінші саусақ болып саналады. Жаңа айтылды ғой. Ре ойнадық. Ми нотасын ойнап отырмыз. Фа нотасы. Мынау соль нотасы. Тағы есте сақтай кететін жайт. Мынау оң жақ, мына ре шегіндегі төртінші саусақ және ля соль шегі екеуі бірдей дыбыс береді. Бірдей болу керек. Тексерген кезде, құлақ күйін келтіргенде, осы құлақ күйін келтірген кезде, бұл да көмекші ретінде қолдануға болады. Ре, ми, фа, соль. Мына шекке көшетін кезде, соль шегіне екіден кейін ашық шекті алып кетеміз. Ля, жа біздің үйренейін деп отырған қорқыттың сарын күйінде дәл осы саусақтар қажет болады бізге. Енді күй тартқан кезде санап отыру керек міндетті түрде. Міне сарын күйінде бірден айта кетейін. 1-ге, 2-ге деп санаймыз. Сондай музыкалық размер бар. 2-де 4 деген. 1-ге, 2-ге. 1-гені төмен қарай, ысқыш төмен жүргіземіз. Бір, ысқыштың ортасына, ге, жоғары бөлігіде. Екі, қайтадан қайтамыз, ортасына келдік. Ге, ысқышты қай жерден бастадық, сол жерге қайтып келеміз. Бұл күй ойнаған кезде, күй тартқан кезде санап отыруға қажетті нәрсе. Енді мысал көрсетейін, сарын күйін жаңа. Бір, ге, бірінші саусақ, екі ге ашамыз. Бірінші саусақ, ми, бір, ашамыз, бір. Екінші саусақ аламыз, екінші саусақ, ашамыз. Бірінші саусақ, ге, екі ге. Екінші саусақ, төрт, бір. Осы төрт саусақты меңгеріп, мына шекте бір-екі саусақты меңгерсек бұл сабақта, осы бір күйді тартып шығуға болады. Ең басты санап отыру керек. Негізгі нәрсені түсіндірген сияқтымын, енді күйді ортасына дейін тартып берейін. Сіздер қарап отырыңыздар, қай саусақ, қай нотан басып отыр, ысқыш қалай жүріп отыр. Соған көңіл аударыңыздар. Ең басты санап отыру керек. 1-ге,
екі е. Бір, е, екі, е. Санауды ұмытпаймыз. Екі, ге. Екі шекті бірге қосып ойнаймыз. Екі, ге. Екінші саусақты қоямыз. Фа нотасы. Төрт. Бір. Ге. Екі. Ге. Фа нотасы. Екінші саусақ қоямыз. Соль төртінші саусақ. Фа бірінші саусақ. Ашамыз ре. Осы төрт саусақпен жарты күйді ойнап шықтық. Енді бұл күйде тек қана бір шекте емес, мына сол шегіне де көшетін жеріміз бар. Сол көшуді үйретейін. Санауды ұмытпаймыз. Сольды ашық аламыз. Сол шегінде ляны бірінші саусақпен алып отырмыз. Си бемоль, екінші саусақ. Шегіндегі фаға ұсамыз. Қайттан келеміз. Ля, соль, ля, си бемоль. Қазір ре шегіне өшеміз. Күйдің ағана бастапқы бөлігіндегідей ре шегінде ойнай бастаймыз. Күйді осы ре шегінде аяқтаймыз. Бір, ге, екі, ге. Өне бойы санап отыру керек. Ашамыз. Төрт. Екі. Бір. Ноль. Бір. Ми. Екінші саусақ фа нотасын алады. Төртінші саусақ соль. Деп күйді бітіреміз. Күйді бітірген кезде екі шекті алып, төртінші немесе үшінші саусақпен, кейбіреулер екімен алады. Ре шегінің бойынан сырғытып өтіп, жаңағы соль нотасына жеткізуіміз керек. Мына екі шек бірдей дыбыс беру керек. Бір, е, екі, е. Ары қарай ұстап, біраз. Кейде осылай аяқтаймыз. Осымен бүгінгі
сабағымыз аяқталды. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет. Сабақты түсінікті, барымша түсінікті етіп өткізуге тырыстым. Қобыз тартыңыздар, қобыз үйреніңіздер. Сіздерге көп рахмет.